Алдағы 3 күнде еліміздің басым бөлігінде күн райы жауын шашынды болады. Батыс Қазақстанның кей жерлерінде жаңбыр жауып, желдің қарқыны күшейеді. Дегенмен сынап бағанасы плюс 30 градусқа дейін көтеріледі. Ал еліміздің солтүстік және орталық аймақтарында кей жерлерде ғана жауын жауып, плюс 25 градус жылылықты сақтайды. Синоптиктердің болжауынша, шығыс Қазақстанда ауа температурасы түседі, кей жерлерде плюс 17 градус жылы болады. Метеорологтар оңтүстік және оңтүстік шығыста күн райы жауын шашынсыз және кей жерлерде плюс 36 градус ыстық болады деп болжап отыр. Астана қаласы бойынша алдағы тәулікте жауын шашынсыз, түнгі ауа температурасы 7-9, күндіз 17-19 градус жылыны құрайды. Алматы қаласы бойынша алдағы тәулікте жауын шашынсыз, 20-40 түнгі ауа температурасы 16-18, күндіз 30-32 градус жылы құрайды.